Назарларыңыздар жаңалықтар. Жамбылдық жұрт жайылым жерге жарымай отыр. Жуал ауданына қарасты Шақпағат ауылының халқы осылай деп шағымдануда. Сөздерінше округке қарасты 2,5 мыңнан аса гектар жерді жергілікті билік жекеге беріп жіберген. Ал олар жерге малы түгілі жан аяғын бастырмайтын көрінеді. Күнкөріс болған кәсіпке тұсау болған жағдай қалай шешіледі? Әріптесім Мерей Байет толығырақ тарқатсын. Я на тумалында жылап отыр қазір. Жайылымдық жер жоқ, жайылымдық жер жоқ. Қайға барамыз жерімізді? Қайтып өсіреміз малды, қайтып өсіреміз малды. Қаратау тауының бөктерінде орналасқан Шақпағаталық ағайын осы уақытқа дейін түлігін тау етегіне жайып келген. Бірақ биыл бұған мүмкіндік жоқ. Себебі жұрт жайылымды дөкейлер меншіктеп алған дейді. Енді 2,5 мыңға жуық халқы бар ауыл жұрты малын қораға қамап ұстаймыз ба деп жыларман. Мысалы мынау не? Лесқозын жер дейді, мына таудың етегінен ары. Таудың етегінің бәрі, бер жағының бәрі жеке. Жеке жер. Ал енді ары жағының бәрі жекеленіп кеткен. Мына жерде әкімшіліктің бір 3-4 гектар жері бар, соған бәріміз таласып тармасып жаямыз. Содан кейін, ол біткеннен кейін бәріміз отырамыз. Аймақта жайылымдық 2692 гектар телім болса, оның 1400-і әкімдік меншігінде. Ал билік жұрттың жеке меншік дегені орман шаруашылығы жалғалған телім деп түсіндірді. Ал жер проблемасын әзірге шешіп бере алмайтындарын аудан басшылығы ашық айтты. Жайылым мәселе бүгінде проблема. Ол жалғыз аудан емес, жалғыз облыста да. Жайлы мәселе жетіспейді екен. То, что олар жаңағыдай ана таудың жерін бермей жатыр, ол Лесқоздың жері. Лесқозға келу керек, меніңше доғырып отыру керек, жерін алу керек. Ал енді алматы аузыма түсіп, мен малым көп, жер әпер деген ондай саясат қазір болмайды. Жергілікті билік қорадағы мал көбейсе, сыртқа өргізу керек деп ұсыныс айтып отыр. Ал жер жетіспеушілігін шешу үшін бірнеше жол қарастырып жатқан көрінеді. Соның бірі 50-ден 100 гектарға дейінгі жер бөліп, пішендеме баспақ. Солайша ылғалда дегдіту арқылы жылда мал азығын дайындауды көздеп отыр. Мерей Байет, Нұрлыбек Ержанұлы, Алматы арнасы, Жамбыл облысынан.